В общем, бір сиыралып келді маған ауылдан. Білмеймін, ауылдағы мастерлер қараған, какой-то проводтар жатыр ма, мындай непонятно, не провод жіберген, былай жіберген. Короче, бұл провод мынаған келіп жалғанған, то есть замоктан алған ғой перемычканы. А замоктың өзі ана жерде тұр, замок қосылмаған. Көрмеймін, короче. Замок ажыраттан, замок қосылмаған. Короче, тексеріп жатырмын, как көремін. Қосып қарайын. Проблема платадан болып шықты. Жасап тұр, без проблем. Гарантиясымен, сатып аласың, скидкасымен жасап беріп жатырмын, сау боласыңыздар.